Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен, Тока Лайф арнасы. Бүгінгі видео менде актриса қыз 9 или 10 серия деп аталады. Ал ендеше біз бастаймыз. Бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Менің видеоларым ұнап жүр ма сіздерге, соны да комментарияға жазып кетіңіздер. Енді біз видеомызды бастаймыз. Менің видео шығармай кеткен себебім, менде өзімде шабыт болмады. Шабыт болмаса, онда өзің жаза алмайсың. Жаза алмадым дегенде, мен видео шығармастан бұрын өзім текстін жазып аламын, яғни осылай істейді, осылай істейді деп, осылай айтады деген сияқты. Солай мен жазбадым, менің шабытым болмады. Вот сондықтан да мен қазір шығарып тұрмын. Ал ендеше біз видеоны бастаймыз. Келесі күн. Так, маған біреу звондап жатыр екен. Барып көрейін. Алло? Алло. Ертең бізде кастинг өтеді. Аха, жақсы, мен дайынмын. Иә, онда ертең әдемілеп тұрып, дұрыстап киініп кел, жақсы ма? Жақсы. Айтпақшы, сен главный рөлде ойнайсың. Ура! Главный роль, аха, жақсы. Жарайды, сау болыңыз. Сау бол, сосын шашыңды барлығын дұрыстап кел. Жарайды. Ура, мен главный рөлде ойнаймын. Енді маған тезірек бүгін нормальный киім алу керек, және де жақсылап тұрып шашымды да дұрыстау керек деген сияқты. Онда тезірек киімімді киіп алып, сыртқа шығайын. Ертең үлгермей қалармын. Жарайды, кеттім. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Не аласың? Мен қазір қарап алайын кішкене. Так, мына жақта мындай очки бар екен. Вроде бы болады осы очки. Так, мынандай киім бар екен қазір. Не, мынандай. Вроде бы маған келетін сияқты. Мына жаққа қазір қоя тұрайын. Так, сосын мынаны киіп көрейін. Так, жарайды, тезірек қазір киіп көрейін ең бірінші. Мына киімді. Вау, вроде әдемі. Енді мына очкимді де киіп көрейін. Бұлай әдемі сияқты, айнадан қарап тұрғанымдай, вроде нормально. Мынандай шапка бар екен еще. Бірақ менің басыма вроде кішкентай болады мына шапка. Жарайды, басқасын киіп көрем. Мынаны. Мұны тағы нормально болды, бірақ мынада очки шешіп жүру керек сияқты. Бұған бір басқа очки аламын, бірақ алмай ақ қойғаным да дұрыс шығар. Жарайды, одан да мен мына киімді алайын, болды. Так, өзімнің киімімді киіп алайын, және мынаны орнына қоя салайын. Болды, и мынаны. Сізден 15 000 теңге. Жақсы. Болды, рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Так, жарайды. Енді мен қайда барамын? Может, мен мына жақта бір осындай салонға отырармын. Давайте. Потому что өзіме дұрыстап тұрып келіп алу керекпін. Ертең главный рөлде ойнаймын ғой. Так, мына жақта қазір адам келсін. Сәлеметсіз бе, сіз маған келіп тұрсыз ба? Иә, сізге келіп тұрмын. Маған осылай керек болып тұр. Жақсы, отырыңыз тез. Қазір. Мынаны киіп алайық. Болды. Так, сізге мынаны қосамыз. Және де сізге сусын керек па? Иә, қойып бере салыңыз. Так, алыңыз. Және де енді сізге осылай істейміз. Келесі осылай, осылай істейміз. Және де бетіңізге осылай. Енді сізге осылай қандай түсті керек сізге? Маған розовый бере салыңыз. Жақсы. Так, бірінші себеміз. Енді крем. Крем жағайық қолыңызға. Так, енді мынандай. Болды. Және болдыңыз сіз. Рахмет. Қазір мына суымды іше салайын. Прям күшті болды, сізге рахмет көп-көп. Неше теңге болды сонымен? Сізден 6000 теңге. Аха, қазір төлеймін. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Так, мыналардың бәрін мұнда қалдырып кете салайын. Өзім кірейін. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен шашты істетуге келіп едім. Аха, отырыңыз және де мына киімді киіп алыңыз. Аха. Так, сіз енді мына жақтан бір шаш таңдаңыз. Сосын соны істейміз. Мына қатардағы шаштар маған ұнаған жоқ. Мына қатардағы шашты көрейін. Мына жақта вообще не кішкентай шаштар ғана. Мына жақтың шаштарын көрейік. Маған бір нормальный бір шаш болса ғой. А то ондай көп шаштар жоқ. Енді мен басқа магазинге барамын. Так, мында жоқ екен. Мына шашты көрейін, бұйра шашты. Сосын олар жарайды, мен өзімнің шашымды қала беремін. Мына жақта не бар екен? Мына жақта бояту. Так, мен боятпағаным дұрыс сияқты. Маған өзімнің шашым қатты ұнайды. Сондықтан да мен боятқым келмейді. Жарайды, онда боятпай қояйын. Болды, бекерге келдім ғой мен мына жаққа вообще. Ай, мен немді ұмытып кетіппін. Неменеге бекерге келіп жүрсің енді мында? Кешіріңіз, мен байқамай қалдым. Жарайды, тезірек кетіп қалайыншы мына жақтан. Ай, шаршап кеттім. Қашан кастинг болады екен? Зато главный рөлді ойнамасам да, кішкенесін ғана, кішкентайын ғана ойнасам жақсы болатын еді. Кім звондап жатыр екен? Алло? Алло. Сен кастингке өттің. Мәссаған, шын ба? Иә, бірақ сен главный рөлде ойнамайсың. Бірақ сен Фибиктің рөлін ойнай аласың. Келісесің бе? Иә, әрине келісемін. Ал главный рөлде кім ойнайды? Оны саған қатысы жоқ. Ертең кастингке кел. Ертең кастинг өтеді. Және әдеміленіп дұрысталып кел. Жақсы, сау болыңыз. Сау бол. Мәссаған, ертең кастинг па не? Блин, главный рөлде мен ойнамасам да әдемі болып бару керекпін. Сондықтан менде киім бар ма екен? Мынандай киім бар, мынандай. Мынандай киім бар. Қандай-қандай киімдер бар тағы да. Ой, жоқ, мына киімдердің бәрі болмайды. Одан да бір новый бір киім сатып алу керекпін. Ақшамен бір новый киім сатып алайын. Бір күшті, бір қымбат магазинге барып кеттім. Так, сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Так, мен қандай киім алсам болады екен? Бір нормальный бір киім бар ма екен мына магазинде? Вау, мына киім ше күшті екен. Және де тағы да қандай киімдер бар екен? Мына киімді көрейін. Бұл тоже нормальный киім сияқты. Енді мына ақшамды мында қоя тұрайын. Ал мына киімдерімді мында қойып қояйын. Тезірек киіп алайын. Қайсы жарасады екен маған? Мынау чё-то не то болып тұрған сияқты. Ойда екіншісі маған нормальный келетін сияқты. Мәссаған, әдемі ғой мынау. Болды, все, осыны аламын мен. Мыналарды қоя саламын. Мынау менікі. Так, мынаны киіп алайын. Және мынаның үстіне қоя саламын. Туй. Міне мен осы киімді алдым. Жақсы, бұл ең қымбат киімдердің бірі. 10 000 теңге тұрады. Аха, міне алыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Келесі күн. Ой, әлі ерте ғой. Бүгін кастинг қой. Ерте тұру керек, точно. Кеше үтіктеп қойып едім ғой мына киімімді. Әлі қыртысталмай тұр ма екен? Иә, нормально. Так, енді мен қазір кішкене тамақтанып алайын. Ой, тамақ жоқ қой үйде. Блин, жарайды. Может, кафеден тамақтана салармын. Онда тезірек киімді киіп, тезірек шығу керек. Болды. Қазір бір не 100 000 жиып алайын. Вроде бы болды. Мен кішкене маска жасайтайын бетіме. Күте тұрайық, қазір телефон қарап отыра тұрайын. Оған дейін әлі, қазір әлі ертелеу кішкене. Ай, ай, сағат неше болыпты? Мен дәл уақытысында тұрыппын. А то бүгін кастинг. Блин, менің киімдерім өз орнында тұр ма екен? Или қыжыңдалып қалған ба екен? Вроде бы қыжыңдалған жоқ сияқты. Білмеймін. Қазір тезірек көрейін. Жоқ, қыжыңдамапты. Бұны мына жаққа шығарып қоя салайын. Енді мен бірінші жуынып алып, тезірек тамақтанып алу керекпін. Так, жуынып алдым. Мен енді тамақ жейін. Кішкене давайте мына жаққа и мынаған мынандай шоколадный сүт қоямыз. Және де мен жеймін мынандай. Мынаның ішіне құйып ала салайық. Негізі көп тамақ жемеу керек кастингтің алдында, сондықтан да мен көп тамақ жемеймін. Ал ас болсын. Так, мен болдым. Енді мына жаққа ыдыстарымды қойып кете салайын. Потом жуа салармын. Мына жақта не бар екен? Мына жақты көрдім. Так, енді киімімді киіп, тезірек шығу керекпін мен. Карточкамды алмай ақ қояйын, тиіспей ақ қояйын ешқайсысына. Вроде бы болды, бәрі жетеді, нормально. Қазір тағы да бір сусын деген сияқтылар алып ала салармын. Болды, мен кеттім, шығайын. Главный рөлге кешіп қалмау керекпін. Так, мына жақ шығар деп ойлаймын енді. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сен киноға түсесің бе? Иә, қашан басталады? Қазір 10 минуттан кейін басталады және келеді, тағы да басқалары және бастықтың өзі келеді. Сол кезде біз бастайтын боламыз. Қазір басқа сериал түсіріп жатыр, кедергі келтіресің. Жақсы. Мен мұнда мына жерде күтіп тұра тұрайын. Келіңіз, сіз актриса емессіз бе, иә? Иә, мен енді бірақ актриса боламын. Жарайды, сізге алдымен макияж жасап берейін. Сіз қандай рөлді ойнайсыз? Мен главный рөлде ойнаймын. А, онда сізге күштілеп тұрып макияж жасау керек. Ең бірінші былай себеміз. Және де қазір сізге көрсететін боламын. Сізге сосын мынандай помада жағамыз әдемілеп тұрып. Және сіздің шашыңызды бұйралау керек. Так, давайте. Ой. Былай, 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 былай. Болды. Так, мына жер қайда? Аха, болды. Енді лак, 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 лак. Енді мына жақта мейкап бар. Осымен сіздің бетіңізді бояйтын боламыз. Оны қалай бояйды екен, қазір көріп алайын. Міне, осындаймен сіздікін бояйтын боламыз. Сізге үлкен емес, енді орташалау керек болады. Осылай әдемі болады. Міне, міне болды. Сіз дайынсыз енді. Сіздің тағы да, сіз қандай, сіз онда Эликті ойнайсыз, иә? Элик и Фибис. Фибик деген. Онда сіз Элисті ойнайсыз, ал Фибикті кім ойнайды екен, соны күтіңіз. Және сіз онымен дос болу керексіз. Аха, рахмет келесіңізге. Уф, кешіп қалған жоқпын ба? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кастинг қайда болатынын айтып жіберейін ба? Сіз қаяқтан білесіз мен солай сұрайтынымды? Ой, барлығы сұрайды ғой менен. Жарайды, мен мына жақта шығар деп ойлаймын. Иә, сол жақта. Бірақ әлі кино басталмайды. Сіз қандай киноға түсейін деп жатырсыз? Мен Элик и Фиби. А, сіз сонда кімсіз? Мен Фибистің рөлін ойнайтын. А, келіңіз, отырыңыз, сізге мейкап жасау керекпін. А, жақсы. Давайте. Сонда Элис кім? Ол прям күшті қыз болады. Ал сіз кішкене нормальный қыз боласыз. Короче, сіздің неңіз, сіздің жұмысыңыз ол өте жеңіл, ал бірақ Элистің жұмысы ол өте қиындау болады. Және ол Элис, ол сіздің, ол сізді жақсы көреді және де оған сіз ұнайсыз. Ал Фиби болса, ол өзін ғана жақтайтын, типа өзін ғана ойлап қалатын адам болады. Сол сіз боласыз. Болды, сіз макияж жасап болдық сізге. Болды. Аха, рахмет. Мен онда мына жаққа қарай бара беремін ғой, иә? Иә, иә, бара беріңіз. Ай, күтіп тұрғаныма 1 сағат болды ғой. Так. Сәлем. Сәлем. Сен Эристің ойынын ойнайсың ба? Иә, мен соны ойнаймын. Ал сен Фибиктісің ба? Иә. А, София? Ей, мен ғой, қарасай. Ару. Сен не главный рөлде ойнайсың ба? Сен қашан келдің мына жаққа? Бірақ сен актриса болам дедің, бірақ мен болдым. Сондықтан да екеумізде де жетті. Кетші бар, аха, сен менің главный рөлімді басып алдың. Мен главный роль негізі ойнайтын едім, кетші бар. Кетші, неге? Менің ол кінәм емес. Ол сен өзің, өзің талпынбағансың. Және де сен, мен білмеймін, оны бастық қойды. Болды, все. Онда екеуміз дос болып қалайық. Жарайды, менде ешқандай қарсылық жоқ. Енді екеуміз доспыз. Иә. Достар, осымен менің видеом аяқталды. «Актриса» деген сериал ұнаса, онда лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал сау болыңыздар. Арнаға тіркеліп кетіңіздер, комментарияны жазып кетіңіздер. Мен қандай видео түсірейін тағы да. Оның бәрін мен оқитын боламын және де маған ұнаған сериалды таңдап, соны түсіретін боламын. Сообществоға да жазып қоятын боламын, қандай сериал түсірейін деп, соны таңдаңыздар или комментқа ойларыңызды жазып кетіңіздер. Ал маған «понравится автору» деп қоямын кейбір кезде. Онда оған мен сол сериалды түсіремін деген сөз. Сондықтан да сау болыңыздар.